екіншісі Стева Тимоха Геймс. Иә, бүгін біз сіздермен кешегі видеоны жалғастыратын боламыз. Выживание екінші. Сәлем достар, сендермен Тимоха Геймс. Мен бүгін Груша KZ-пен түсіремін. О, Груша KZ, кешіріңіздер. Иә, біз бастаймыз, Груша кеттік. Геймс, кеттік енді. Оп, Тимоха Геймспен бірге айтқанбыз, анау үлкен башняның үстіне мініп көреміз дегенбіз. Сондықтан тоқта, тоқта, достар. Досым менің. Груша. Сен мінгің келіп тұр ма? Иә. Мен бірінші ойлап тұрмын, что бізге көп әлі нәрсе керек. Мен, стата, сен мінгің келсе міне бер. Мен сосын мінемін. Давай солай. Мен кеттім, ағаш, көмір әкелем. Аха. Давай. Типа. Мен реально ағаш, мен ағаш сындырамын. Қай жаққа барайын? Өзің білесің мені. Алма кетті домалап, көше бойы жағалап, кім ман табады, сол ойыннан шығады. Кеттім анда. Достар, Досым, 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 сосын, сосын мен саған бір нәрсе көрсетемін, көрсетемін, аха. Не? Мен бір күшті нәрсе табамын. Не? О, о, қара, қара кровать өтінім достар. Давай, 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 ой, өлсе, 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 өлсе. Қайсы ол? Ой, өлді. Давай. Так, погоданы ауыстырамыз. Ау. Ну, всё уже. Не хочу ғой. Ладно, мен де болсын. Что сен деп погода? Мен погода ауыстырдым. Сен де солай істей. Былай. Иә, достар, егер де бізбен бірге ойнағыңыз келсе, біздің аттарымыз Груша 2017 және де Скоро Глинт, Скоро Глинт 3622. Бізбен бірге ойнаңыздар. Видеоға сіздер де шығасыздар. Видеоның астында біздің аттарымызды қалдырамыз. Иә. Сендер қиын болмасын. Былай, мен ағаш жинадым, жетемін. А, тоқта. Менде анда, менің сундуктарымда морковка жатыр. Ана бар. Алғым келсе соны ал. А, ағашта неше блоктан кейін өседі? Если мен қай айтып? Бір, мен қазір бір блок сайын ағаш салсам, ол сенбейді ғой ағаштар. Сундук істеу керек. Суретсе осылай. Так, енді мынаны Маған сындырамын. сундук керек енді. Мен сундук қарашы қазір. Ал мәселе жатыр бұл нәрсе. Немесе саған керек болады. Морковка жатыр. Мә, су қалай жаман болып кеткен, тазалайық па? О, о, болады ғой. Онда өзгерте алмайсың оны. Вообще өзгерте алмайсың. Неге? Болото мынау. Менде уже 39, 40 ағаш. Так. Бір стак бар. Ең ұзын ағаш қой мынау. Сундукта маған Ей, кім, кім, кім? морковка керек. Ё, атып жатыр. А, скелет. Беш. Өл, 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 өл. Фух, өлтірдім. Мынаны жеп аламын. Ертеңгісін мен видеоны сөндіріп Сол үшін Ой, мен видео сөндірдім де, қайда ойнай бердім ары қарай. Неме, айт. Видеоны ету үшін, біздің жазып алу үшін біздің Майнкрафттарда сіздерге ссылка, сілтеме астында, соған кіріңіздер. Бүкілі бар. Біз еще Xbox деген ойынмен ойнаймыз. Xbox программасымен. Программасымен ойнаймыз. Немесе Wi-Fi Direct. Ой, бола ма? Тимоха, сенде это есть? Бар ма? Неме? Таяқ, палка. Менде ағаш толып жатыр. Мен семьяны сатып алып алайын, сосын үйдің қасында өсіремін. Земля. Земля, 15 земля бар менде. Давайте тағы да бір выживание бастасақ. Екі выживание ойнасақ. Ау? Ал бар ғой, остров, который прям ортасында. Иә. Соны ойнасақ тоже. Екі выживание істесек. Қиын болатын шығар. Мә, мынау ойын, достар, шынымды айтса, 184 мегабайт. Нормально. Мә, ана вершинаны қара. Сен неше FPS? А? Сенде 17,5. Менде 41 FPS менде. Көп деген сөз бе? Иә. Достар, Бір секундның ішінде, жоқ, ана фильм, мультиктер бар ғой, бір секундның ішінде 25 кадр бар. Менде одан көп. Сенде 17. 17,4. Аз. FPS. Кадр в секунду ғой. Иә, білемін. Қой, мен өлейін. Не үшін? Сен не хочу мен долго жүгіруге. Честно говоря. Так, бір стак 20 бар менде ағаш. Верстак? Иә. Жоқ. 20, ой, 60, бір стак и 20 ағаш бар менде. Саған топор керек па? Істеп беремін. Топор тауып бер маған. Еще как керек. Топор ма, кирка ма? Топор. А, жоқ, кирка, кирка, кирка. Мен уже істеп қойдым. А, жоқ, тағы да бір істеуге болады. Всё. Достар, мына жаққа келетін жол жоқ екен, сондықтан мен қайтамын. Так, иә, достар, видеоны, бүгінгі видео бір 7 минут болатын шығар, жоқ, уже 8 минут, сондықтан видеоны аяқтау керек шығар. Қазір жаңа видео түсіру керек. Тролльтаймыз, қазір Тимоха Геймсті. 7, 8 минут ол аз ғой. Пойдет. Маған несі қойшы. Мен үшін жарайды ол. Сондықтан Жарай ма? қазір Тимоха Геймсті тролльтаймыз, достар. Ну, давай тогда. Кеттік. Ой. Ха-ха-ха. Хо-хо-хо-хо. Ой, кет, кет, кет. Ладно, все, давай, пока. Сау болыңыздар, достар. Ертең Иә. келесі кездескенше, және де қазір тролльтаймыз. Давайте, Тимоха пока, Геймске. достар. Пока. Кеше ертеңге дейін.